Армысыздар, эфирде Әлеует бағдарламасы, студияда Алмагүл Жеңісқызы. Естеріңізде болса, 2011 жылы маңғыстаулық компания отандық планшеттер өндірісін қолға алдық деп жарсалған еді. Зауыттың іске қосылуы да барлық сән салтанатымен аталып өтілді. Бұған елбасының өзі қатысып куә болды. Жылына Қазақстанда жасалған деген 67 мың планшет, 40 мың теледидар және 43 мың монитор нарыққа шығарылуы тиіс еді. Алайда ел экономикасының үкілі үміті ақталмады. Сол кезде 600 миллион теңгеге жабдықталған зауыттан бірде-бір отандық өнім шығарылмапты. Бүгінде қаржы полициясы зауыттың жабдықталуы 600 емес 20 миллионды ғана құрауы тиіс еді деп атышулы кәсіпорынның үстінен қылмыстық іс қозғады. Forbes журналы кезекті қызықты рейтингісін жария етті. Бұл жолы 2013 жылдың әр саладағы ең жарқын бейнелері анықталып отыр. Тізімге енгендердің жұмысы бір-бірімен байланысты болмаса да, барлығының жасы 30-дан аспайды. Танымал жұлдыздармен қатар нақты жоғары көрсеткішке жетіп, табыс тапқан тіпті студенттер де осы тізімнен көрінді. Мәселен, қаржы аталымы бойынша смартфондардың төлем жүйесін жасаған 22 жасар студент Лукас Дюплан үздік болып танылды. Осы жобаға Лукас инвесторлардың көмегімен 30 миллион долларға жуық қаржы жұмсаған. Өткен жылдың жарқын жас бизнес бенелері қатарында сондаяқ жылына 29 миллион доллар табатын теннисші Мария Шарапова да бар. Атап өтетін жайт, спортшығы сәлем бойынша ең қымбат спортшы атанды. Греция билігі Еуроодаққа мүше болудағы шығыстарын 50 миллион еуроға дейін қысқартты. Әдетте Еуропа елдерінде бұл сома жарты жылда 100 миллион еуроға баратын еді. Бұдан бұрын Еуроодақтың мүшесі Литва шығыстарын 40 миллион еуроға қысқартқан болатын. 2013 жылдың желтоқсанында Еуроодақ Афинаға 1 миллиард евро көлемінде кезекті транш беру туралы келісімге келген болатын. Осы орайда биыл Грецияның екінші халықаралық дағдарысқа қарсы бағдарламасының мерзімі аяқталатын атап өткен жөн. Алайда сарапшылар Грецияға осындай үшінші бағдарламаның қажет болатынын жасырмай отыр. Өткені 2014 жылы Греция қаржы нарығына өздігінен шыға алмайды деген болжамдар бар. Кезекті дағдарысқа қарсы бағдарламаға шамамен 20 миллиардтан 50 миллиард еуроға дейін қажет болады деп айтылуда. Ал JP Morgan банкі қаржылық пирамидыны құруда астыртын көмек берген үшін 1,7 миллиард доллар өтемақы төлейтін болды. Естеріңізге сала кетейік, 2008 жылы ақш тарихындағы ең ірі қаржы пирамидасының ісі әшкере болды. Заңсыз әрекетке қатысы бар танымал банктердің қатарында сондай-ақ Швейцарияның UBS банкі, Bank of New York та бар. Атышулы іс бойынша Швейцария банкі инвесторларына 2 миллиард доллар, ал Bank of New York 210 миллион доллар көлемінде өтемақы төлеуі тиіс. Алаяқтық әрекеттер 20 жыл бойына жүргізілген, нәтижесінде инвесторлардың шығыны 50 миллиард доллар деп бағаланды. Ал осы заңсыз әрекеттерді басқарған Бернард Медов өз кінәсін мойындап, сот алаяқты 150 жылға темір торға тоғытты. Соттың талабы бойынша жауапқа тартылған Медовты 2139 жылы ғана мерзімнен бұрын бостандыққа шығуы мүмкін. Хабарымыздың соңында Форекс жаңалықтарына кезек берсе, кеше евро мен доллар 0,1% төмендеп, 1,3612 көрсеткішінде бекітілді. Евро бағамының төмендеуіне евро аймақтағы тұтынушы бағалар индексі әсер етті. Желтоқсанда оның жылдық көрсеткіші болжанған 0,9%-дан да кем болып, 0,8%-ді құрады. Ал алтын бағасы 4 күндік өсімнен кейін 0,16%-ға арзандап, унциясына 1230 доллар көлемінде тіркелді. Ал саудадағы мұнай құнында да өзгерістер болды. Brent маркалы мұнайдың котировкалары көтеріліп отыр. Бұған Германияның бөлшек саудадағы қараша айындағы көрсеткіштердің 1,16%-ға өсуі септігін тигізді. Сәйкесінше еуропалық стандарт бойынша мұнай котировкалары 0,14%-ға қымбаттаған. Бүгінгі күні қаржы нарығындағы басты өзгерістер Федералды резерв жүйесінің есебінен құралмақ. Желтоқсан айында ұйым QE3 бағдарламасын жабу туралы шешім шығарған еді. Ай сайын активтерді сатып алу көлемі 10 миллиард долларға қысқарып отырады. Сол арқылы қаржылық активтер қыспаққа алынып, доллар қолдау табады деген болжам жасалуда. Нәтижесінде евро мен доллар 1,3500 көрсеткішіне дейін төмендеп, алтынның унциясы 1200 доллар көлемінде, ал Brent маркалы мұнайдың бағасы барреліне 105 доллар болмақ. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Есепсіз дүние жоқ екенін естен шығармаңыздар. Сау болыңыздар.